Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабар. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Бүгінгі тақырып қорқынышыңыз бар ма деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4017-57, қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныс болыңыздар. Психолог Гауһар Жеңіс қызы және Жетсу келіндер орталығының мүшесі Азиза Төлеу қызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыздың жаңағы атауы қорқынышыңыз бар ма деп аталады. Яғни фобия, иә, көбісі түсінбей қалуы мүмкін. Сондықтан жаңағы Гауһар ханым, алдымен өзіңізден сұрайық. Жалпы фобия дегеннің өзі қорқыныш па? Осыны кеңінен түсіндіре өтсеңіз. Рахмет. Жалпы бүгінгі тақырып өзі көке кесті, өте қызықты тақырыптардың бірі екен. Бағдарламаға қатысып отырған өте қуаныштымын. Фобия деген сөзінің өзі грек тілінен аударғанда қорқыныш деген мағынаны білдіреді. Жалпы адамға әртүрлі субъектілер, объектілер тұрғысынан жаңағы әсер ету арқылы соған деген өзінің эмоциясы, қорқынышы, мазасыздығы деп білеміз. Енді фобиялар ол әртүрлі затқа болуы мүмкін. Сол заттардың әсер етуіне қарай оның түрлері де алуан түрлі. Мысалы, адам кеңістіктен де қорқуы мүмкін. Кеңістіктен қорққанда адамда клаустрофобия, яғни жабық кеңістіктен қорқады. Немесе агрофобия, ашық кеңістіктен қорқу. Әртүрлі болуы мүмкін. Жалпы фобияның өзі жаңағы адамның еркіне бағына бермейтін нақты бір түсінігі жоқ дүние деп айтса болады, иә? Енді бүгін біздің студиямызға Азиза келіп отыр. Азиза, сізде ешқандай фобия жоқ? Иә, ешқандай фобия жоқ менде. Кеңінен айтсаңыз, ештеңеден қорықпайсыз. Жаңағы енді, мысалы, мен өзімді алатын болсам, мен қараңғылықтан да жаңағы лифт дейміз ғой, соған отырсам да жаңағы, енді биік жерде тұрсам да барлық жағынан менде фобия, мысалға. Өзіңіз айта өтсеңіз. Мен өзімде ешқандай фобия жоқ деп ойлаймын. Себебі ерте замандағы, мысалы, адамдарды алатын болсақ, оларда ешқандай қорқыныш, үрей деген сезімдер болмаған. Оның барлығы осы заман дамы келе эволюцияға байланысты, адамзаттың дамуына байланысты пайда болған адамдар сол қасиетті емдеген деп өзім солай түсінемін, да? Демек, адамдар өздері ойдан құрастырып алған деп айтқыңыз келе ме? Иә, әрине. Солай ойлаймын, өзімнің ойым жеке сондай. Қараңғыда өзіңіз жалғыз жүруден қорықпайсыз? Жоқ, қорықпаймын. Биіктен құлап кетем деп қорықпайсыз? Жоқ, қорықпаймын. Жаңағы құрт құмырсқа, иә, жәндіктерден, иә, ондайды не деп айтамыз? Ол зоофобия деп. Зоофобия. Ондай жоқ сізде? Менде ондай ешқандай сезім жоқ. Мен жай ғана ойлаймын, осындай бір әртүрлі жағдайларда бұл жаңағы айттым ғой, эволюцияның дамуына байланысты адамның өзінің жаңағы инстинкт самасы хранения дейді ғой, өзін өзі қорғау қасиеті деп ойлаймын осындай. Енді түсіндіре кетсеңіз, Гауһар ханым. Мен енді Азиза ханыммен кішкене келіспеймін. Әр адамда қандай да бір қорқыныш болуы мүмкін, тек қана адам оны сезбеуі де мүмкін. Тек қана сол жағдайға тап болған кезде ғана ол көрініс табады. Ол әртүрлі вегетативті дисфункциялық әсерлерге әкеп соғуы мүмкін. Мысалы, жүрек соғысы жиілеп, жаңағыдай қолы терлеп, қатты тынысы тарылып, жаңағындай дауыс ырғағы да өзгеріп деген сияқты. Тіпті жаңағы жағдайды сенгісі келмеуі де мүмкін. Кейбір талып қалуы да мүмкін. Мүмкін Азизада жаңағы мынандай шығар. Менде ешқандай фобия жоқ, мен қорықпаймын деп өзін сендіргісі келеді, өзін алдағысы келетін шығар. Мысалы, мен Азиза ханымға мынандай сұрақ қойғым келеді. Қазір мысалы, ақпараттық даму заманы ғой, қазір ақпарат кеңінен беріліп жатыр мысалы. Әртүрлі жаңалықтарда неше түрлі келеңсіз жағдайларды көреміз. Мысалы, самолет құлап жатыр дейміз, иә, сондай жағдайды ести тұрасыз де мысалы, бір қорқыныш сезім болмай ма самолетқа отырған кезде? Сондай жағдай болып қалмай ма? Енді айтады ғой, қаншалықтан кез келген нәрседен қорқсаң, үйтіп өмір сүре алмайсың, өмірдің қалай өтіп кеткенін де байқамай қаласың. Менің ойымша ештеңеден қорықпау керек. Болатын нәрсе онсыз да болады. Ол самолет құлау керек болса, құлайды онсыз да. Сіздің қаншалықты қорықсаңыз да, оған байланысты емес деп ойлаймын. Қызық екен, иә, расымен де. Жалпы енді басқа адамдарға келейікші, Гауһар ханым. Мысалы,
биіктен қорқу, я жаңағы өзіңіз айтып кеткенде, ең жаңағы жиі айтылатын дүние лифтқа мінуге жалғыз қорқу, я жаңағы лифт тоқтап қала ма, не болмаса жаңағы ортасына келгенде есік ашылып кете ме деген сияқты әртүрлі я пікір айтылып жатады. Яғни адам жабық бір кеңістікте қалу, өзі жалғыз қалудан қорқады. Осыны түсіндіре кетсеңіз. Енді жабық кеңістіктен қорқу жаңа клаустрофобия дедік қой, өзің атауы солай, яғни адам жабық кеңістіктен қорқады. Өзі жалғыз қалып қалудан, жаңағыдай ішінде демаламай қалам ба, жоқ мені біреу құтқарамай қалам ба, жоқ лифт тоқтап қалып, мен соның ішінде қалып қоям ба деген қорқыныш болуы мүмкін. Не себепті одан қорқады адамдар? Енді жалпы фобияны мен былай танысып, зерттеп көрген кезде, оны зерттеген кезде екі түрлі теория тұрғысынан қарастырады. Оның ішінде Фрейд теориясы, яғни адам деген бала кезінде сондай бір нәрсеге тап болғанда, соның әсері әлі күнге дейін қалып қалған. Мүмкін балалық шағында сондай бір оқиға болған шығар, өзі бір жерде жалғыз қалып, сол қорқынышы бойында қалып қойған. Немесе бұл бір түрі. Бұл бір түрі, иә. Одан кейін бихевиористік теория бойынша адам деген сондай келеңсіз жағдайға кері әсері дейді. Яғни ондай нәрсе ұнамайды оған, яғни соған кері ретінде содан қорқынышы бар ол адамда. Мысалы, адамға жаңағыдай жабық кеңістік ұнамайды. Яғни адам оған өзінің қорқыныш қысылыс сезімін тудырады да, адамға дискомфорт дейміз ғой. Сол себепті адамда жайсыз сезім арқылы өзінің қорқынышын білдіреді. Енді расымен де көрермендеріміз де жаңағыдай ойлап отырған шығар, менде осындай фобия деп. Я қымбатты көрермендер, егер де сіздің бойыңызда қандай да бір қорқыныш болса, одан жаңағыдай арылу жолдарын іздеп жүрсеңіз, бүгін біздің студиямызға психолог Гауһар ханым келіп отыр, хабарласып білулеріңізге әбден болады. Біздің байланыс нөміріміз 40 17 57, қала коды 872-82. Енді кезекті бір бейне сюжетке берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Фобия – адамның еркіне бағына бермейтін нақты бір түсінігі жоқ қорқыныш. Оның белгілерін анықтау үшін арнайы зерттеудің қажеті жоқ. Ол белгілі бір жағдайда туындайды. Тіпті сіз өз бойыңыздағы фобияны аңғармауыңыз әбден мүмкін, дейді мамандар. Фобия – қорқыныш, бірақ кез келген қорқыныш фобия бола алмайды екен. Сонда екеуінің айырмашылығы неде? Фобия – негізсіз, мән логикаға сыймайтын қорқыныш. Оның неден туғаны белгісіз болса, фобиямен күресу қиын, өзінен өзі жойылмайды. Оның салдары адам психикасының терең қабатында жатады. Қорқыныш – жайғана адамның туа бітті пайда болатын қорғану сезімі болса, фобия – мәселе туғызарлық симптом. Жай үрейден фобияның қарқыны күшті. Жай үрейлі адам не үшін қорқатынын байыппен түсіндіре алады. Одан қандай жапа шегуі мүмкін екенін де нақты біледі. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз, бізге хабарласыңыздар. Енді Гауһар ханым, бүгінгі сұрақтың барлығы өзіңізге сияқты болып отыр. Жалпы айтамыз ғой, фобия деген қорқыныш деп айтамыз, иә. Бірақ көп жағдайда жаңағы фобия деген белгілі бір жаңағы жүйесіз деп айтамыз ғой, иә. Ал қорқыныш деген ол әрбір адамның бойында болатын дүние ғой. Ал Азизада неге сондай қорқыныш жоқ? Енді мүмкін шынымен де ол кісіде әлі ондай нәрсеге тап болмаған шығар. Жалпы адамда қорқыныш болады ғой, бірақ та нақты фобия мүмкін жоқ шығар. Оны мүмкін әлі көрінбеген шығар ондай нәрсе. Бірақ та уақыт өте келе қандай да бір нәрсеге тап болған кезде сіз оны нақты байқай аласыз. Ол адамның жаңағы еркінен тыс болатын нәрсе. Жаңағындай сіз мүмкін қазір тек қана бір нәрсеге бола қорқып, бірақ артынан оны нақты түсіндіре алатындай қабілетіңіз бар, яғни өзіңізді дер кезінде қалыпқа келтіре алатын болсаңыз, ал кейін мүмкін бір өзіңізге таныс емес жағдайға байланысты фобияңыз қалыптасуда мүмкін. Азиза, айтыңызшы, сіз жалпы жаңағыдай өзіңізді бір нәрседен мен қорықпаймын деп алдын ала өзіңізбен сөйлесесіз бе? Жоқ, шынымен де мысалы бір жаңағы құмырсқа келе жатса, не болмаса жаңағы жылан деп жатамыз, иә, сондай дүние. Мысалы ит, иә, көбісінде фобия мысалы иттен шығар, осы мен иттен қорқамын, бала кезде мені қапқан, содан кейін қазір менде осындай фобия қалыптасты деп айтып жатады.
Я, Рене, мен өзімнің, ар адамның өзінің ішкі мені болады ғой. Мен өзімді солай сендіремін. Мен қорқпаймын ештеңкеден. Барлығы жақсы болады. Вот сол кезде барлығы ойдағыдай болады деп ойлаймын мен өзім. Қандай қасиет бар деп ойлайсыз сізде? Бір ерекшелік бар ма сонда? Мысалы, кез келген ер азаматтың өзін алатын болсақ, жаңағыдай қорқатын дүниелері, мысалы, биіктен қорқуы мүмкін деген сияқты. Енді мен былай түсіндірейін сіздерге. Мен балалық шақта ондай, конечно же, болған анандай. Қорқатын жағдайлар, жаңағы алдыңнан ит атып шығады, мұғалім ұрсып қалады ма деген, ата-анаңнан бірдеме үшін сөз естіп қаласың ба деген. Ондай әрине жағдайлар болған, бірақ уақыт өте келе, өмірдің көптеген сындарынан өте келе, мен өзімді осындай позицияға қойып алдым. Мен қорқпаймын ештеңеден. Енді ештеңеден дегенде бәріміз енді ислам дінінде жүргендіктен бір Алладан ғана қорқу керек деп өзім солай түсінемін. Иә, енді сізге бұл жаңағы ата-анаңыздың тарапынан қандай да бір жаңағы ықпал болды ма? Осы дүниеге қорықпай, жаңағы ештеңеден қорықпа қызым деген сияқты дүниелер айтылды ма? Иә, әрине, мен бір үйдің тұңғыш қызы болдым да, сол себепті ұзақ күткен әке-шешем мені. Сол себепті айтатын, қызым, сен күт дұрыс, иә, қорықпа ештеңкеден, тек қана Алла, ол кісілер мені алғы қолдап отырады. Мүмкін сол себепті әрдайым қолдап отырған, иә, сізді? Иә, әрдайым. Мен сүрінген жерлерім болсын, дұрыс деген, дұрыс істемеген жерлерім болсын, бірақ осылай мені қолдап отыратын. Гауһар ханым, жалпы балалардың бойында, жалпы балалар деп айтпай қояйық, иә, жалпы адамдардың бойында фобия болмау үшін мүмкін ата-аналарының тарапынан қандай да бір қолдау, иә, сондай дүниелер керек шығар. Жаңа өзімде басында айтып өткендей, фобияның өзінің пайда болуын бірнеше теория арқылы түсіндірдік қой. Соның ішінде жаңағы кішкентай кезінде қандай да бір қорқыныштан пайда болған дедік. Міне, мүмкін сол балалық шағында сол қорқынышты жеңу мақсатында ата-анасы дұрыс жаңағы көмек бере алса, балаға жаңағыдай сенімділігін арттырса, жоқ, балам бұлдан қорқудың қажеті жоқ, сен бұны уақытша бір құбылыс ретінде ғана қара, немесе басқа жағынан бағалап көр деген сияқты. Мүмкін кішкентай бала сол кішкентай ғана қорқынышты дер кезінде жаңағыдай жоя отырып, үлкен ол жаңағындай фобия болатындай қорқынышқа айналмауы мүмкін. Мүмкін ол да себеп болуы мүмкін. Енді ол бала кездегі, иә? Ал енді жаңағы есейіп кеткен кезде арылу жолдары қандай? Енді фобияның емі бар ма деген сұраққа мен былай жауап берер едім. Ол фобияның түріне қарай. Және оның қаншалықты дәрежеде адамның бойында жаңағы аттан қалыптасып қалғанына байланысты. Негізі фобияны біз ауру ретінде қарастырсақ, онда оның бірде бір емі психотерапевттер әртүрлі антидепрессанттар, тыныштандыратын жаңағы дәрі-дәрмектер ұсынуы мүмкін. Немесе жаңағы психологтар өз тарапынан содан айығу мақсатында әртүрлі тренингтер, әртүрлі жаттығулар жасау арқылы жаңағы өзін сондай жағдайдан сынап көру арқылы қорқыныштан айырылуға көмектесе алады. Енді айтыңызшы, Гауһар ханым, мысалы менің бойымда, мен өзім осы жаңағы хабарды зерттеу барысында жаңағы фобияның 40 мыңнан аса түрі бар екен, иә, әр түрлі жаңағыдай айнаға қараудың өзі жаңағы қорқатын адамдар бар екен, иә, айнаға қарағаннан. Мысалы, мен ойлаймын, өзімнің бойымда соның жаңағы барлығы бар шығар деп ойлаймын. Мысалы, мен жалғыз қалудан қорқамын, қараңғыдан қорқамын деген сияқты. Жаңағы қоңыз дейміз ба, құрт, құмырсқа, жәндік, жаңағы жануар барлығынан қорқамын. Енді мысалы, ол маған кедергі келтірмейді бір жағынан. Мысалы, қыз балаға тән қасиет шығар, иә, құрт, құмырсқадан қорқу, иә, не болмаса жаңағыдай қараңғыдан, жалғыздықтан қалу қорқу. Мысалы, мен жаңағы тек қана жалғыз қалудан қорқатынымнан қалай арылуға болады? Мысалы, сіздің бойыңыздағы ол қорқыныштар жалпы ол фобия емес. Фобия емес. Ол жай ғана сіздің уайымыңыз іштей. Мысалы, кейін жалғыз қалып қалуым деген сияқты, немесе жоқ, кейін емес. Менде дәл осы сәтте бір жаңағы үйде жалғыз, мысалы, қала алмаймын. Менің қасымда біреу болу керек деген сияқты. Бірақ та сіз сол қорқыныш кезінде өзіңізді ұстамды сезінесіз ғой. Иә. Ешқандай жаңағындай
денсаулығыңызда ешқандай әсер болмайды? Ондай болмайды. Тек қана жаңағы үрей. Қазір алдымнан біреу шыға келсе, не болмаса жаңағыдай терезеден біреу қарап қалса деген сияқты. Бұрынғы балалық шағыңызда ондай ешқандай бір қорқып қалған кезіңіз болған жоқ па? Ондай енді есімде мүмкін жоқ шығар енді. Енді болады кейде адамдарда, ол есінде қалмаса да, бірақ ішкі жаңағы миында бір сигналдар қалған. Сол адам сондай нәрсеге тап болған кезде сол сигналдар миға түседі, адам бәрібір де қорқыныш сезім пайда болады. Енді бұндай жағдайда не істеуге болады? Ең бастысы адам өзіне жаңағындай сендіре алу. Яғни мен жалғыз қалғанмен, менің қасымда жаңағы өзім жаңағындай нете аламын, қорғай аламын. Қорғана аламын. Немесе мен жалғыз емеспін бәрібір де. Қазір жалғыз болғанмен қасымда туған туысқандарым мені қорғап, қолдап жүретін бар. Менің таныстарым бар, достарым бар деген сияқты ойды өзімізге сіңіріп алу керек қой. Ең басты жаңа Азиза ханым айтқандай, адам өзіне сенімді болу керек. Демек, сенімді емес адамдардың бойында фобия бола ма? Олай да айтуға болмайды. Бірақ та енді адам бойында сенімділік көбірек болса, ол жаңағы кез келген қиындық болсын, кез келген қорқыныш, кез келген жаңағы жағдай болсын, одан жаңағы шыға алу жолын қарастыра алады. Енді Азизадан сұрайықшы, мен шынымен де таңғалып отырмын, еш нәрседен көрермендерімізде таңғалып отырған шығар, қандай жаңағы қайсар өжет қыз еш нәрседен қорықпайды деп, ия? Мүмкін бір жыланнан жаңағыдай. Жаңа айтып кеткенімдей, мен балық шағымда ондарынан қорқатын, бірақ дәл қазіргі моментте мен ондай жанды, құрт, құмырсқа ештеңеден қорқпаймын. Менің ойымша негізі фобия ондай болмас үшін, туындамас үшін оны фобияны қоректендірмеу керек. Ол қалай қоректендірмеу керек? Яғни қорқатын нәрсеңнен біз қашамыз ғой, қашқанды жақсы көреміз. Қашпау керек, керісінше мысал бір адам лифтқа кірем, ойбай мен оның ішінде мысалға қысылып қалады жүрегім деп, қараңғы тоқтап қалады, ондай ойларға ешқандай да жол бермеу керек. Сол лифттің ішіне кіру керек, ойлау керек, жарайды, тоқтап қалады ол лифт, маған келіп көмектеседі адамдар. Адамда сондай ойлар болу керек деп ойлаймын. Енді өзіңіздің араласатын достарыңыз, құрбыларыңыз, енді отбасында жаңағы бауырларыңыз, сіңілдеріңіз бар шығар. Солардың арасында енді фобиялары бар адамдар бар шығар. Сондай кезде ақыл кеңес айтып отырасыз ба? Әрине, бар, мен өзімнің айта кететін болсам, қазіргі мамам, енем, ол кісі лифттардың ішіне кірмейді, қорқады. Сондай қорқыныш бар. Лифттің ішіне кірсе, тоқтап қалады деп. Енді ол кісінің себебі бар, белгілі. Осындай 12 этаж зданияға көтерілгенде лифттары тоқтап, осы жүрегі қысылып қалған болатын. Сол себептен бері ол кісі мүлде лифттің ішіне кірмейді. Бірақ мен ол кісінің қорқынышын жеңдім. Әрине, мен ол кісіні қолдап отырамын, айтамын, крик, мама, жүріңіз, крик. Сонда да, бірақ әлі осы уақытқа дейін көндіре алмадым. Бірақ алдағы уақытта көмектесем деген ой? Иә, әрине. Алғы үнемі айтып отырам, біз қорқынышты жену үшін қорқынышымыздан қашпау керекпіз. Біз оларға бетпе-бет келуіміз керекпіз. Енді қандай әдістер қолданасыз ары қарай мамаңызды көндіру үшін? Мүмкін жаңағы психолог қаным айтқандай, психологқа жүгіну керек, жаңағы дәрі-дәрмекте ішіп арылуға болады деп жатсыз. Енді оны психологтар жаңағы қабылдауға кеңес бермейді, оны психотерапевттер негізі. Өз жаңағы саласы арқылы, өз саласында қолданады. Енді сізге айтатыным, мысалы Айза ханым, енеңіз жаңағы лифттан қорқат дедіңіз ғой, мүмкін бірге отырып көрейік. Бұл лифт жаңағы жанадан, қасыңызда болам, мен сізді қолдайым деп, бірге жаңағында жетектеп, жүріңіз, міне, қараңыз деген сияқты. Сонда жағдайда мүмкін мамаңыз жаңағы түсініп, жоқ, шынымен де қорқатында ештеңге жоқ. Мысалы, менің келінім күнделікті ары-бері көтеріліп түсіп жүр ғой деп, жаңағы ой туындауы мүмкін, ойланып барып, жоқ, шынымен де қорқатын түгі жоқ қой деп. Өзіңіз шынымен де жақсы айтып отырсыз, жаңағындай фобияны қоректендірмеу керек біз. Біз әр дайым қорққан сайын, ол қорқынышымыз керісінше сейілмейді, көбейе береді. Сондықтан... Гауһар ханым, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Раушан апа. Амансыз ба? Қонақтарымдағы аузы күйген үрлеп шеп дейді. Мені мына бүгінгі тақырыптан қорқыныш туралы екен, енді фобия дейді ма? Біз
фобия деп аталады. Түсіне қоймаймыз, кейінгі шыққан нелер ғой, жаргондар. Мен мынау бұл тақырыпқа жата ма, жатпай ма, мен өзім мынау жасанды мына бір қолдан жасаған мына бір аурудан ковид па, пневмония ма, сонымен екі рет ауырып өліп тұрдым, соған мынау менің жүрегім мен өкпемде зияны қалды. Сонымен мына мен балаларыма, немерелеріме, қыздарыма, балаларыма айттым, балалар вакцина деген бәлені шығарып жатыр ғой, кешіріңіз, сұрауы жетпей жатыр. Соған ана не жаңағы вакцинаны салдырмаңдар деп жатырмын. Салдырмаңдар, ол уколдың ішінде ол қандай не, оны да мүмкін өлтіретін укол шығар. Сол енді қорқынышқа жата ма? Сұрақ дұрыс қойылып отыр ма, қойылмай жатыр ма? Бірақ мен айтуым керек, мен басымнан өткен жағдай мынау. Дұрыс. Құртты. Назарларыңызға рахмет. Раушан апа, рахмет, тез сауығып кетіңіз. Раушан апайымызға көп-көп рахмет, өте жақсы сұрақ екен негізі. Бағана айтып өттім ғой, қазіргі қоғамда болып жатқан нәрселер адамдарға қатты әсер етеді. Мысалы жаңағы қазіргі пандемиялық жағдайға байланысты көп адамдарда мүмкін іштей қорқыныш пайда болған шығар. Шынымен де бұл індеттің жаңағы қаншалықты таралуына байланысты, қаншама адамдардың өміріне зиян келтіріп жатқанына байланысты. Тіпті жаңағы бұндайды гермофобия деп атайды екен, иә? Жаңағы инфекцияны жұқтырып алудан қорқатын адамдар. Мысалы осы ауру басталған кезде де адамдар деген барлығы жаппай аптекалардан дәрі ала бастады, әртүрлі жаңағы сақтандыру құралдарын жаңағы кеңінен қолдана бастады. Бұның барлығы адамдар сол аурудан жаңағы ауырып қалмау мақсатында жаңағы апайымыз айтып отыр ғой, балаларыма кеңес беремін, әртүрлі вакцинаны да салдыртпау деп. Мысалы ол кісі енді қорқып қалған ғой, өзі жаңағы екі рет ауырыпты, өзінің бойында сол қорқынышы бар да, сол қорқынышынан айығамай жүр. Сонымен қатар қалай ауыруға болады, Раушан апайға бір екі кеңес айтсаңыз, психолог ретінде? Енді Раушан апайға және басқа да осындай дәл осы кезде осындай мәселелермен жаңағы қорқыныш сезімі болып жатқан адамдарға айтатыным, кез келген нәрсе уақытша. Бұл індеттен де біз айығамыз міндетті түрде. Қазір неше түрлі вакцина ойлап табылып жатыр. Медицина деген дамыған. Медицина бір орында тұрған жоқ, дамып жатыр ол да. Мысалы, қаншама адам жаңалықтарды, сосын бір айтатыным, жағымсыз жаңалықтарды көп тыңдамау керек адам деген. Оның өзі бізге қайтадан подпитка дейді, кер әсерін тигізіп, біздің қорқынышымызды одан ары жаңағы өршітіп жатыр. Керісінше, егер де статистиканы көретін болсақ, айығып жатқан адамдардың саны көбірек, яғни пайдасы тиіп жатыр, көмегі болып жатыр, адамдар айығып жаңағы аяққа тұрып жатыр. Демек, Раушан апаға ол жайлы көп ойламауды ұсынасыз, иә? Рахмет, Гауһар ханым. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырып бойынша хабарласып тұрмын, фобияға. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз сұрағыңызды. Мен мысалы өзім жалғыз қыздан қорқам, жалғыз қалған кезде, өзім жалғыз қалған кезде. Осы бір кезден арылу үшін не істеу керек, қандай кеңес бересіздер? Жалғыз қалып қалудан қорқасыз ба? Күнделікті мысалы үйде жай ғана жалғыз қалудан ба, әлде өмір бойы жалғыз қалып қалам ба деп қорқасыз ба? Үйде жалғыз қалып қалғанда қорқамын, біреу шошытса да шошып қалам өзім. Тағы бойыңызда басқа фобиялар бар ма? Қорқыныш сезімдері, қандай үрей бар бойыңызда? Жоқ, осы нелер деп қорқамын. Тек осы бір ғана дүние, иә? Рахмет хабарласқаныңызға. Енді біздің хабарға қатысып отырған көрермен бойында осындай қорқыныштарын айтып отыр ғой. Мен бір сұрақ қояйын деп едім енді. Мүмкін ол қорқынышы бұрынғы балалық шағынан қалған қорқыныш шығар. Және де кейіннен жаңағы үйде ол кісі өзі жалғыз ба екен шын мәнінде, жоқ, қасында отбасы, жолдасы, жаңағы балалар бірге тұрады ма екен деген сұрақтар енді тұрады ғой. Одан кейін ары қарай өрбіп сіз айтатын едіңіз, иә? Енді көрерменіміз тағы хабарласа жатар. Қорқыныш бар деп отыр. Ол қорқыныш енді ол кісінің өзінің жеке несіне байланысты. Мен мысалы қазір бір айтқаннан ол кісіні нақты айта алмаймын. Сізде қай не себептен туындады ол, қалай болдық және қалай сіз одан нетесіз деп нақты айта алмаймын. Бірақ та қорқыныш болғаннан кейін кез келген қорқыныштан арылу үшін қандай да бір әдіс тәсілдер бар.
Және ол әдіс тәсілдер әр адамға жеке дара дейді ғой. Олардың жаңағы бойындағы жағдайға байланысты. Демек, жаңа хабарласқан көрерменімізге, қымбатты көрермендер Гауһар ханымның телефонын алып, сізден жаңағы кеңес алуға барса болады. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қоссақ. Саламатсыз ба, көрермен? Тыңдап отырмыз сізді, саламатсыз ба? Сәлеметсіз ол. Мен қолыма сіздердің қорқыныш туралы беріп жатқан хабарларыңызға бір сұрақ қояйын деп, мен өзім жасым үлкен адаммын, 65-ке келген. Менің бойымда қорқыныш тұрады. Қорыққанда мен кез келген нәрседен қорықпаймын. Мына жаңа ана кісі айтпақшы, мен де үйде жалғыз қалсам қорқамын. Одан кейін мен үйге келгеннен кейін мына терезенің бәріне маған біреу қарап тұрған сияқты болады. Мен терезенің бәрін кәдімгідей жауып тастайсыз. Алардың нелердің үлкен коробкаға менен жауып тастап жүрмесем, былай жүргенге мен қорқамын. Сонда сол бойымдағы қорқынышты мен қалай неттен болады? Басқа ештеңеден қорықпаймын, просто үйде жалғыз қалуға қорқамын. Сонда маған ана терезелер нелер штормен тұрса, біреу қарап тұрған сияқты болып тұрады маған. Үнемі жиі осындай жағдай орын алады сізде? Иә, менде постоянно. Міне, мысалы мен екі балам бар. Біреуі семейде военный болып істейді, ол бала енді сол жақта. Үлкен ұлым өзіммен бірге, бірақ үйленбеген бойдақ балам. Енді бойдақ балалар анда мында кеткілері келеді, жүргілері келеді ғой. Сол кезде мен жалғыз қаламын үйде. Гауһар ханым. Сол кезде мен қорқып тұрамын. Сонда мен ана терезелердің қалың картон қағаздармен жауып тастаймын. Апай, көрермен, сіз байланыста болыңызшы, психолог ханым сізге сұрақ қояйын деп жатыр. Кешіріңіз, сәлеметсіз бе? Сіз қай этажда тұрасыз, мысалы, жер үйде тұрасыз ба, жоқ? Көп қабатты үйде тұрасыз. Жер үйде тұрасыз, иә? Бұрын соңды бұндай қорқыныш балалық шағыңыздан қалған жоқ па? Кейіннен пайда болды ма? Кейіннен пайда болды. Кейіннен пайда болды ма? Осы бір. Мен бұны кейіннен пайда болғанда өзім ойлаймын, осы бір жолдасым қайтыс болғаннан кейін пайда болды ғой деймін. Әйтеуір өзім де нақты білмеймін, қалай осы пайда болған. Әйтеуір мен үйде жалғыз мен үйде отырамын. Енді көрермен, қасымда бір кішкентай бала отырса да онда қорықпаймын. Бір адам болу керек. Иә, әйтеуір қасымда бір бала болса да бір адам болу керек. Көрермен, енді психологтардың кеңесіне жүгініп көрдіңіз бе өзіңіз? Жоқ, ондай ешкімге жүгініп көрген жоқпын. А нелерге жоқ еттім? Имамдарға нелерге жоқпын? Ол кісілер әлгі бір сүрелерді нелерді бе, соны оқып, соны неткеннен кейін кішкене жақсы болдым. Бірақ әлі де бар бойда. Бірақ әлі де сол тек қана үйде жалғыз қалып қалсам қорқамын. Онда да күндіз емес, осындай түнгі уақытта жалғыз қалып қалсам бойым екі көзім терезелерде болады. Мен міндетті түрде терезені жауып тастауым керек. Сонда ана терезеден маған біреу қарап тұрған сияқты болып тұр. Иә, рахмет. Көрермен, қазір Гауһар ханым айта өтер сіздің жағдайыңызды. Қалай арылуға болады бұл фобиядан? Фобия өзі жас ерекшелігіне қарай. Сіз осы кісінің жағдайы туралы ойлана тұрыңыз, иә, сұраққа жауап. Дәл қазір жарнамаға үзілейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал.
хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Көрермен, егер де бойыңызда қандай да бір қорқынышыңыз болса, сол қорқыныштан арыла алмай жүрсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта психолог Гаухар Женісқызы келіп отыр. Сондан жаңа қорқыныштан арылу жолдарын міндетті түрде айтып өтеді. Енді айтып өтсеңіз жаңа Гаухар. Хабарласқан көрерменіміздің жағдайына байланысты айтатын болсақ, жаңа сөзімді бастап кеттім. Қорқыныштың өзі жас ерекшелігіне қаратай өзгеріс беруі мүмкін. Мысалы, кішкентай кезінде балалар көп нәрседен қорқады деген сияқты. Енді бұл кісінің жағдайында өзі енді 60-тан асқан ана екен, жолдасы қайтыс болғаннан кейін мүмкін қасында бір қорған жоқтығынан, иә, жолдасының болмағандығынан, мүмкін әлі де психологиялық эмоциясы әлі тұрақсыз болғандықтан мүмкін сол қорқынышқа бой алдырып жатқан шығар деген ойдамын. Және де қасында балалары өскеннен кейін алшақ екен, кейде баласы қыдырып кетіп жатады, өзім жалғыз боламын дейді. Енді ондай жағдайда айтатыным, жақын құрбы достарыңыз болса, сол кісімен хабарласып, мысалы телефон арқылы болса да, немесе жаңағы көбінесе адамдар қорқыныш кезінде бір жаққа кетіп қалып, сол нәрседен құтылудың жолын іздейді ғой. Егер де сіз өзіңізді сондай жағдайда жалғыз сезінсеңіз, мысалы достарыңызға немесе өзіңіздің үйіңізге біреуді шақырып, иә, солармен уақыт өткізу, енді күнделікті болмаған жағдайда жаңағы телефонмен біреумен хабарласып, немесе өзімізді өзіміз қайткен күнде де қолға алып, психологқа жолығу керек шығар. Ол да мүмкін, иә, енді ол кісі жолықпадым деп отыр ғой. Жолығып өзіңіздің жағдайыңызды жекелей айтып, иә, сол жағдайыңызға қарай шешім жолын қарастыруға болады. Кәдімгідей психологпен жұмыс істеу керек, иә. Азиза ханым, сіз қалай ойлайсыз? Дәл осы көрерменнің жағдайына байланысты. Менің ойымша, бұл кісіде негізі айтады ғой, бір фобияның пайда болуына негізгі үш фактор бар деп. Біріншісі жаңа биологиялық, психологиялық және әлеуметтік дейді. Менің ойымша, бұл кісіде ең басты осы фобияның пайда болуына себепші жаңағы психологиялық. Бұл кісі жолдасын жоғалтып алған кезде қатты күйзеліс күйге, бір стресс алып, депрессиялық күйге түскенден осындай жағдайға келіп отыр. Мен бұл кісіге енді айтатыным, ештеңені уайымдамаңыз, барлығы жақсы болады, жалғыз емессіз, жаныңызда балаларыңыз бар екен. Қызықты психологиялық кітаптар оқыңыз деп айтқым келеді. Себебі бұл кітаптар сізге осы жағдайдан арылуға мүмкін себепші болар. Рахмет, Азиза ханым. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирге қоссақ, саламатсыз ба? Мен ана психолог қызына бір сұрақ қойсам ба деп. Жақсы, мархабат, тыңдап отырмыз. Тақырып қорқыныш жайлы болып жатыр екен. Менің бойымда бір керемет қорқыныш бар. Бір оқыс тасылдан бірдеңеден мен өзімді ұстай алмай ортада секіріп кеттім. Балаларыма дейді, мама не болды деп. Мен сондай бір тас етіп алған аяғымнан бірдеңе жарылғанша, мысалы қатты секіріп кеттім, өзімді ұстай алмай. Өзімді білмей қалып. Қалай арылуға болады дейсіз? Осыдан қалай арылуға болады, иә. Сұрағыңыз бар ма? Көрерменге. Апай, сәлеметсіз бе? Әке шар. Аха. Сіздің бұл қорқынышыңыз көп болды ма болғанына? Бұл. Бұрыннан бар ма? Иә, бұрыннан бар. Бұрыннан бар. Сонда қатты бір бөгде бір дыбыстардан шошисыз, иә? Иә, аяқ астым тас жерде қалса бірдеңе мен сеуіп кетіп деп айқай салып. Аха. Және де әрдайым сондай дыбыстарды естіген сайын сіз сондай не боласыз, иә, көңіл күйде, сезімде боласыз. Аха. Жаңа Азиза ханым айтып кеткендей, үш түрлі фактор әсер етеді дедік қой. Бұл жағдайда енді адамның өзінің жаңағы сол нәрсеге деген әсері ғой. Мысалы, кез келген адам бір нәрсе сырт ете қалса, тарс ете қалса, бірден шошып кетеді. Не жағдай түсініксіз нәрсе болғандықтан адамда бір қорқыныш сезім болады. Бірақ та одан кейін мүмкін апайымыз жаңағы ол нәрсе неден болғанын бәрін көріп, естіп неткеннен кейін мүмкін ол жаңағы ішіндегі қорқынышы сейілетін шығар. Бұндай жағдайда енді әрине сізге айтарым, әр жағдай әртүрліше ғой. Ең бастысы жаңағындай көмек алу қажет, өзіңізді жаңағы тыңдай алатын, иә, өзіңіздің жағдайыңызды шеше алатындай маманға жолығу керек. Мүмкін ол жаңағы айтып отырмын ғой, жас ерекшелігіне де әсер ететін. Мысалы, үлкен кісілер көп нәрседен қорқатын болады.
мүмкін бұл кісіде сондай бір жас ерекшелігіне қарай қорқыныш шығар. Жаңағындай дауыстар ұнамайды, құлағына жағымсыз естіледі, сол себепті жаңағы түсініксіз болғаннан кейін мысалы дауыстан естімейін десең жаңағы, иә, мысалы терезеден біреу қарап тұрған жағдай болса, терезеге қарамауға тырысу керек деп айтатын шығармыз, иә. Ал енді тарсылды қалай естімеуге болады енді? Бұл кісінің жағдайы тіптен жаңағыдай кішкене қиындау сияқты. Қымбатты көрермен, психологқа жаңағыдай, иә, кеңес сұрап барсаңыз болады деп айтқымыз келеді. Дәл қазір кезекті бір бейне сюжетке берейік. Экранға назар аударыңыздар. Фобия грек тілінде қорқыныш деген мағынаны білдіреді. Ол белгілі бір жағдайға немесе затқа байланысты адамның саналы түрде, бірақ негізсіз қорқуы. Қорқынышының дәлелі жоқ екендігін өзі біле тұра, үрейдің алдында қарсы тұра алмау сезімі. Фобия кезінде адамда мазасыздану, тамырдың соғуы мен тыныс алудың жиілеуі, бозару немесе тез қызару сияқты белгілер тән. Сондай-ақ оның 40 мыңнан аса түрі бар екен. 10 мыңға жуығы кеңінен таралған. Жиі кездесетін түрі клаустрофобия. Мұндай кезде адам оңашаланған, тар жерде жалғыз қалса, бойын үрей билейді. Көбіне адамзат баласының 6-7%-інде кездеседі. Сонымен қатар зоофобия деген бар. Ол жан жануарлардан, бауырымен жорғалаушылардан қорқу. Бұл баршаға тән жағдай. Келесі акрофобия, биіктіктен никтофобия, қараңғыдан қорқу сезімі. Үрейдің бұл түрі жаста, жыныста талғамайды. Десекте, фобиядан арылуға мүмкіндіктер көп, ал дер кезінде шара қолданбаса, ары қарай патологиялық синдромдарға, яғни клиникалық еш емі болмайтын ауруларға айналып кетуі әбден мүмкін. Ондай жағдайдың алдын алу үшін білікті мамандарға жүгінген абзал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз қорқынышыңыз бар ма деп аталады, хабарласыңыздар. Енді жаңа айтып кеттік қой, иә, жұқпалы әртүрлі инфекцияны жұқтырып алудан қорқу гермофобия деп аталады деп, иә. Азиза, сізден сұрағым келіп отыр. Жалпы сізде осындай жаңа қорқыныш жоқ па? Енді барлығымыз расымен де жазда әсіресе, иә, осы бір ауруды жұқтырып алмайын деп кәдімгідей дайындалып оған үйден шықпай маскамызды киіп әлі күнге дейін сондай бір үрей бар, иә. Сізде ондай жоқ па? Әрине, мен бұл дертті жұқтырып алайын деп ондай ешқандай әрекеттер жасамай, мен қорықпаймын деп айтуға үйтіп болмайды. Себебі айтады ғой, сақтансаң сақтайды деп. Осындай жағдайда абай болып, барлық жаңағы санитарлық нормаларды сақтанып қатаң солай жүру керек деп ойлаймын. Қорықпаған бір жөн, ол енді сақтанып жүрген екеуі екі түрлі нәрсе. Сіз жаңағы тек қана қорықпайсыз, сақтанып жүруді иә, мен өзімді жанында ондай, мысалы біреу айтады ғой, ойбу анау ауырып қалыпты коронавируспен, мынау ауырып қалыпты, ертең бізге жұқпай ма деп ауру келмей жатып шошып атады. Менде ондай жоқ. Ол адам жанында ауырып отырды, ауырды, мүмкін менің иммунитетім мықты шығар, мүмкін мен оны қабылдамайды шығармын. Мен өзімді солай сендіріп отырмын. Ал енді айтыңызшы, өзіңізде жолдасыңыз бар ғой, иә? Бар, бар. Ол кісіде фобия деген дүниелер бар ма? Жаңағы мен қорқып тұрмын, сен барасаш деген сияқты дүниелер болып тұр ма? Мен енді жолдасыма келетін болсақ, ол кісіде көбіне айтатын болсам, фобия дейтін жағдай жоқ. Бір кейбір үрей, қорқыныш мүмкін болатын шығар, енді әр адамда болады ғой. Бірақ ондай фобиялық жағдай жоқ ода. Жоқ. Енді Гауһар ханым, айтыңызшы, жалпы фобия деген, жарайды, екі түрлі нәрсе деп айтып жатырмыз ғой, қорқыныш деп айтайық, үрей деп айтамыз, барлық адамның бойында болу керек дүние ме? Мысалы, қорқыныш әр адам бойында болады, бірақ та жаңағы психикасы тұрақты, жаңағы денсаулығы жақсы адамда ол қорқынышты дұрыс мақсатта қолданады. Ол керісінше сол қорқынышты жеңу арқылы алдыға қаратай ұмтылады. Ал енді кейбір адамдарда кішкене психикасы тұрақсыз, жаңағы невроз, психоз, иә, бойында бар болса, ол жаңағы бойындағы қорқынышын жаңағы ұстай алмай, одан ары жаңағы өрбітіп, ол фобияға айналуы мүмкін, мысалы. Өршітіп жібереді. Иә, өршітіп жібереді. Және де оның қалай пайда болып, ары қаратай қалай көрініс табатынын ол адам өзі де білмей жатады. Рахмет, Гауһар ханым. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен.
Қайырлы кеш. Рахмет, көрермен хабарласқаныңызға. Сау болыңыз. Гауһар ханым, өте бір көрерменіміз жаңағыдай шынымен адамға әсер ететіндей дүние айтып жатыр. Енді бұл кісінің бойындағы жаңағы мүмкін өзінің бір туа біткен қабілеті шығар. Егерде ол кісі жаңағы бүгде бір дүниені көрсе, жаңағындай елестетсе, мысалы, бұл кісі жаңағы қорқпайды екен ол нәрседен. Кешіріңізші, сөзіңізді бөлейін. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, одан кейін сұраққа жауап бересіз. Қайырлы кеш, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, ассалаумағалейкум. Сәлеметсіздер ме? Мен сұрайын дегенім жаңағы ыстықтан, мысалы автобустың ішінде көп адамдарда кішкене қысылу болады да. Жазды күндері. Жазды күндері де, былай қысты күнде үйістік болса, жаңағы ауа жетпейтін сияқты болып жүрегім қалып, сол енді былай фобияға жата ма, әлде өзім түсінбей жүрмін соны. Ыстық жерге келсем болды. Ал суықтан ондай жоқ па сізде? Жоқ, жоқ. Қатты тоңып қалып. Жоқ, жоқ, суықтан ондай жоқ. Тек қана ыстықтан. Ыстықтан ғана. Сол енді фобияға жата ма, әлде ауа жетпей қаламастықтан? Иә, өзіңізді таныстыра өтіңізші, көрермен, есіміңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Дәулет, Талдықорған қаласынан. Рахмет, Дәулет, хабарласқаныңызға. Рахмет сіздерге. Енді жаңағы бірінші хабарласқан апайымыздың сұрағына жауап берейін. Ол кісінің бойындағы басқа бір туа біткен ерекшелік деп ойлаймын. Әртүрлі елестер көрінетін болса. Енді бағанағы хабарласып жатқан барлық көрермендердің ішінде байқасаңыздар, жас ерекшелігі жаңағы 50-ге таяп қалған, не болмаса, ол кісілердің көбісі жаңағы жалғыздықтан қорқады екен, өздері жалғыз қалудан, жаңағындай түнде жалғыз ұйықтағаннан, ол жаңағы жас ерекшелігіне қарай. Екіншіден, ол кісінің жағдайында шынымен де сол бойындағы бір қабілетіне қарай сондай бір әртүрлі елестер көрінетін шығар. Мүмкін жаңағы психологиялық бір ауытқулар болуда мүмкін. Онда ескеру керек, онда біз шығармауыз керек естен. Ондай жағдайда жаңағы елес көрінетін жағдай болса, міндетті түрде психологқа жолыққан дұрысы? Невроз болу мүмкін адам бойында. Және де әрине психологқа ол кісі жаңағы имамдарға жолығыпты деп өзі айтып жатыр ғой. Әрдайым жаңағы көмек сұраудан қорқпау керек. Өзіңіздің бойыңызда қандайда бір кінәрат көрсеңіз, ол кінәраттан арылу жолын міндеттірде қарастырып, Гауһар ханым, рахмет, жаңағы соңғы хабарласқан қысқадан ұсқа жауап бере кетсеңіз. Енді Дәурен деген бізге көрермен хабарласты, ол кісінің жағдайында ол
фобиге жатат негізі. Фобияға жатат. Yeah, өйткені адамдар жан-жағынан қысып тұрған сияқты, демі жетпей, жаңағы өзін ыңғайсыз сезінеді. Яғни көп жағдайда бұл әлеуметтік фобия дейміз. Yeah, рахмет, Гаухар ханым. Қымбатты көрермен жаңа хабарласқан Дәулет мырза, сіздің жаңағы сұраған дүниеңіз фобияға шынымен жатады екен. Азиза ханым, қысқа нұсқа бір сөз айтыңызшы, хабарымызды қорытындылайық. Не айтатын едіңіз? Мен енді көрермендерге айтарым, ештеңеден қорықпаңыздар, өздеріңізге сенімді болыңыздар, өздеріңіздің ішкі мендеріңізбен сөйлесіңіздер. Осы айтатыным. Рахмет сіздер уақыт бөліп келгендеріңізге, алғыс білдіреміз шынымен де. Ардақ тағайын, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын, аман саулықта жүздесейік.